қазіргі мына ақша жасаушы ұстаздар көп қой. Иә. Солардың ішінде Кармы шиыршығы деген сіздің кітаптағы білімді пайдаланып, өз атынан адамдарға сатып, сол өзінің білімін ақша жасап отырғандар бар интернет арқылы. Енді обал өздеріне. Обал өздеріне олар білмейді. Оралып келеді оған. Ұрланған зат қалай болса да келіп, ұрлаған адамды жазалайды. Ол кішкене күту керек. Ол болашағын ойлансын. Шал болғанда кедей болып далада несіз, баласыз, жүрсіз қайтыс болады, бомж болып. Ондай. Нағыз қандай болды, анау запредельный, қандай күшті болды. Денесі сондай күшті. Аласа бойлы, 3-4 сағат айғайлайтын. Аяқ астынан алып тастап қайтыс болды. Аяқ астынан. Жүрек тоқтап қалды. Ол неге? Ол менің айтқан сөздерімде өзі пайдаланып ақша тапқан, көп ақша тапқан. Тіпті қоғам ашты ол. Телевидение қайта-қайта шығатын болды. Ақыл айтып, бірдемен айтып, сөйтіп. Сөйтіп аяқ астынан жоқ болып кетті. Мінекей жалғанды пайғамбар қандай жазаланды. Ол ондай сөйтіп біреудің нелерін ұрлап пайдаланған адам, ол ұяты жоқ адам. Ол бетсіз адам. Оған сенуге болмайды. Ол өз өмірмен, өз білімен, өз бірнемені шығарса, қарсы емеспіз. Бірақ біреудің сөзін ұрлап, өзінің сөзін сөйтіп жасырып айтып жүрген адам, ол қылмыскер, ол рухани қылмыскер. Ол қалташылардан 10 есе қиын, оның несі, жазасы. Одан да сақ болыңдар. Кітаптарымыз бар, 2 кітап, Тәңір жауынгері, Ақсарбаз, енді 3-ші кітап шығады, шәкірт екеуміз шығарамыз. Оның ішінде былай жай өмірге арналған оқиғалар, мақалалар, о да сендерге пайда болады. Соның арқасында мен жұмысым тоқтатпай жұмыс істеп жатырмын сіздерге үшін. Жақсы аға, рахмет.